Жапониядағы негізгі күре жол болып саналатын Томэй автобанының салынғанына биыл 50 жыл толды. Токио мен Айчи префектурасын байланыстыратын бұл жол күншығыс елінің қарқынды дамуына орасан зор септігін тигізген. Күре жолдың экономикалық табысы шамамен 560 миллиард долларға бағаланып отыр. Толығырақ тілшіміздің материалында. 40 жастағы Миками Юикиро кәсіпкер, сондықтан уақытын барынша тиімді жұмсауға тырысады. Бір күнің ішінде түрлі қалаларда болатын бірнеше кездесуге үлгеруі тиіс. Кейде жүздеген шақырым жол жүруге мәжбүр. Ақылы жолдарды пайдаланған үшін айына орта есеппен 500 доллар жұмсайды. Әрине, арзандау болған қалаймыз, бірақ осының салдарынан жолдардың сапасын нашарлап, дер кезінде жөнделмейтін түсінеміз. Сол себептен бәрі осылай қала берсін. Осыдан 60 жыл бұрын Жапония жолдарының тек 25%-на ғана асфальт төселген елестету қиын. Соғыстан кейін елді жаңғырту үшін шұғыл түрде тиісті инфрақұрылым салу қажет болған. 1956 жылы жедел жол құрылысы басталған болатын. Қазірде олардың ара қашықтығы 14 мың шақырым шамасында. Бірақ қайда барса да көлік жүргізушінің таңдауы бар. Ақша төлеп автобанмен тез жете алады, әлде тегін жолмен жүреді. Ақылы жолдарда бағдаршамдар жоқ, жылдам жүруіне болады. Қалада сағатына 60 шақырым, ал елді мекендерден тыс жерде 120 шақырым жылдамдықпен жүруге рұқсат. Кептелісте болмайды. Ал тегін жолдарда үнемі тоқтауыңа тура келеді. Көп дегенде сағатына 40 шақырыммен қозғаласың. Бұл өте баяу. Осыдан 15 жыл бұрын жедел жолдар жеке меншікке өткен. Қазір олардың жағдайын 3 компания қадағалайды. Жолақысы қымбат, алайда демалыс күндері мен түнгі уақытта бағасы түседі. 50 жылда ақысы тек көтеріліп кеткен. Бірақ Жапония экономикасының қазіргі күйі ақылы жолдар мемлекетке де тұрғындарға да тиімді екенін айғақтап отыр. Бақыт Топтаева, Айгер Муразалиева, Хабар 24, Токио, Жапония.